Сәлем барлықтарыңызға. Бұл сабақта 2024-25 оқу жылында болған ауыл олимпиадасы 10 сынып бірінші кезеңнің бірінші есебін талдаймыз. Бірінші аялдамада бос автобусқа 23 жолаушы отырды. Бірінші аялдама 23 жолаушы. Содан әр аялдамада 8 адам түсіп, 12 адам отырды. Сонда айырмашылығы 4 адам қосылып жатыр. 4 адам қосылып жатыр. Плюс 4, 27 болды. Үшінші аялдамада сонда 31 болды. Төртінші аялдамада 35 болды. Төртінші және бесінші аялдамалар арасында автобуста қанша жолаушы болды? 35 болды. Мынаның екеуінің арасында 35 болды. А 5-ке келген соң 39 болады, иә? 39 адам болады. 35 деген жауап дұрыс болады екен. Сонымен мына есеп шықты. Сау болыңыздар.